Қаша жүр, мен сені үйге дейін апарып тастаймын, иә? Жоқ, сен бара бер, сен асығып тұрсың ғой, жұмыстарыңмен жүре бер. Мен осы жерде қалып, сурет салам. Сен жаяу жете алмайсың, өте алыс. Аяқ асты не болғанын білмеймін. Ренжімеші, иә? Иә, ұрылар сенің ауылдан шыққаныңды күтіп отырады да. Енді отырысымыздың шырқы бұзылғанын білемін. Ренжімеші, келесіде өзім керемет жерлерге апарамын, иә? Сен бағанадан бері мақтанып отыр едің ғой. Біздің алтынымыз, бізде ұрылар жоқ деп. Енді солай болып қалды. Ренжімеші. А, ұмытып кетіппін. Сенің арманың адамдарды ғана қорғау ғой, иә? Қайша, енді ренжімеші. Қайша деймін. И сосын тағы да керемет жерлерге апарам ғой. Алма бағына апарам, өзен бар мұнда. Ермек! Келдің бе? Мен қорқып тұрмын. Сенбейді олай. Ермек! Келдің бе? Ермек! Келдің бе? Ермек, мен сонда қорқып тұрмын. Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Айжан, жақсы, өзің қалайсың? Жақсымын. Сізге келуге қолым тимей кетті ғой. Ренжімеңізші. Жоқ, реніші жоқ. Кеше барсам, үйде жоқ екенсің. Иә, жұмыста болғанмын. Жұмысың қалай? Ақырындап. Дәрігерің ше? Ол да жақсы. Сол Тойжанға барып қайтамыз. А, мен бүгін дәрігермен сөйлескем ғой. Жағдайы жақсарып қалған дейді. Бір-екі күнде өзім де барып қайтам. Иә, Тойжанда жағдайым жақсы деді. Бірақ сонда да өз көзіммен көргім келеді. Біз жоқта сағынып жылап қалмасын. Дұрыс қой. Апалы сіңілі болған қандай күшті, иә? Сендерге қарап қатты қызық кетем мен. Сіз де бізге әпкеміз дейсіз. Рас па? Әрине. Ықыласыңа рахмет, жаным. А, Таңсу апке, мен жоқта атама қарап тұрасыз ғой. Түнге дейін келіп қаламын. А, я, уайымдамай барай бер. Осындамын ғой, қарайлап қоям. А, айтпақшы. Не болды? Атам Тауман ағамен сөйлесті. Тауманмен? Тауман аға кінәсіз болып шықты. Соны сізге айтқым келді. Сізде оның жақсы адам екеніне күмәніңіз болмасын дедім. Маған кету керек. Жақсы, жақсы барып қайтыңдар. Менен сәлем айтарсыңдар, иә? Иә, айтам. Жарайды, сау болыңыз. Сау бол. Шашылып жатыр. Қызық. Есіктің құлпысын баған сияқты. Заттар да бір түрлі шашылып жатыр. Ашық болды есік. Қалай ашқандарын білмеймін. Не ұрланды? Кассадағы барлық ақшам жоқ. Камера істей ме? Қандай камера? Ермек! Келдің бе? Сенбейді олай. Ермек. Келдің бе? Иә, мен істедім. Ризасың ба? Не үшін? Сен үшін істедім. Мен үшін? Ермек, ана сылқымнан не күтесің? Ертең саған тұрмысқа шығады да, ауылда қалмайды. О да сенің шаруаң болмасын. Ермек, ондай қыздар ауылда тұра алмайды, түсінесің бе? Айша, араласпа, мен өзім шешем. Ертең өкінесің! Ақмақ!
Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Кел, отыр. Қалайсың? Жақсы. Өзіңде не болып жатыр? Не болғанда? Таңсумен ажырасам? Не болып болды? Айды туралы біліп қойды. Айттым ғой саған, досым. Отпен ойнап жүрсің дедім саған. Не өзгереді енді? Ауылға кетіп қалды. Кешірмеймін деп отыр. Кешірмей қайда барады? Ашуы басылған соң өзі қайтып келеді. Білмеймін, білмеймін. Мінезін білесің ғой. Әйелдердің бәрі бірдей. Ақшасы біткен күн аптан болмағандай қайтып келеді. Не істерімді білмей отырмын. Ештеңе істеудің қажеті жоқ. Қайта-қайта жалынып бара берме. Сен жалынған сайын, ол басыңа шығады. Қазірдің өзінде сүйтіп отыр. Айтып отырмын ғой. Асықпа, сен жұмысыңды істеп, істің соңын күт. Ең бастысы, компанияға зиян тимесін. Тимейді. Жұмыс, жұмыс жақсы жүріп тұр. Балалар қайда? Балалар шетелде ғой. Олар келгеннен кейін қалай болады? Қызым дейін сүйіп қалды. Міне, балаларың келгенде әйеліңді қайтып келеді. Балалардың қасында түк білмегенде жүреді. Қайта сен солардың келгенін пайдалан. Мұның жөн екен. Басыңды қатырма, сол үшін қайғырудың қажет жоқ. Әйелдерді білеміз ғой. Жұмыс қалай болып жатыр? Жұмыс, жұмыс жақсы. Жақсы. Осай. Табысымыз 5%-ға артты. Әңгімен осыдан бастамайсың ба? Жұмысың қалай? Жақсы. Солана тексеріс келу керек, соған дайындалып. Ой, бұл. Жақсылап өтіп кеттіңіз енді. Өтетін шығармыз. Істеп жүрген жұмысымыз ғой. Сен қайдан жүрсің? Көлікке тапсырыс бергенмін ғой. Поштаға келеді деген. Сол жолай сағанда кіріп шығайын деп. Дұрыс болды енді, бір ауылда тұрып көріспейміз. Ой, айтпашы. Әй, сен қыздың талғамың күшті ғой, а? Көрсет көйлегін сосын. Көрсетем. Иә. Томан қалай? Томан жақсы. Өткенде Таңсуды қорғайым деп, күйеуін ұрғанын естімедің бе? Таңсудың күйеуін? Иә, Қадырды. Таңсу осы ауылда жүр ма? Иә, бірнеше күн болды ол қыз осында. Бәсе. Не болды? Жоқ, ештеңке. Айтқаным дұрыс болды. Олар маған ештеңе айтпайды ғой. Уайымдаймын ғой мен. Уайымдаймын. Мен екеуміз бір сыныпта оқыдық. Дұрыс, дұрыс. Иә. Қой, мен кеттім. Е? Көлік келген соң қайтадан келем саған? Кеп келем, е? Көрсет, е. Жақсы, кеттім. Жауын жуайын дедім, а? Е, жетіп ал тез, е. Қой, кеттім. Таңсу кетсе, Ғайша да кетеді. Сәлем! Е, сен неге ерте келдің? Кезесі аяқталды. Неге? Не болды? Білмейм. Ермектің бір шаруалары шығып қалды. Қалай болды, айтшы? А? Эх, Таңсу! Не? Бүгін? Иә. Мен көзім жеткенім. Ауылдың табиғаты масқара деген екен ғой, иә? Тауға шықтыңдар ма? Айтшы. Сұмдық, иә, ол жақтың табиғаты.
тауға шықтық, серуендеттік, әңгімелестік. Ары қарай не істегенді айтпайым, құпия алып қалсын. Айтпақшы, ана Айша мен Ермектің араларында бір нәрсе болды ма? Айша мен Ермек? Үху. Ой, білмеймін. Оны неге сұрап жатсын? Сол қыз мен Ермекті қызғанатын сияқты. Қойшы. Иә, ана кезде үйде көрдің ғой, жақтырмады ғой мені. Ане, қызғануға себеп бар ма? Мүмкін. Мүмкін? Иә. Неге күлесің? Осы сен қыз бар ғой, түбінде ауылда қалатын сияқтысың. Қалам. Осы неге бәрің мені ауылды жақтырмайтын адамдай көресіңдер? Енді қараш, сен және ауыл. Басыңа орамал тағып алып, шай құйып отырсаң. Ол сен барған түбінде бір пысық келіншек болатын сияқтысың. Тағам, құям, пысық келіншек болам. Міне-міне осы сөзіңді Ермекке айтсам, ол сені ертең ақ алып қашып кететін сияқты. Ғайша, ренжімеші енді? Ауыпты сағаты таңғы беске.